жаю, сулау, білектеу сынды қарапайым әрекеттер киіз басу өнерінде қолданылады. Бұл кездеме дайындау технологиясының көне түрі. Киіз басу өнері 8000-дай жыл бұрын пайда болған. Әйтсе де Фелтинг бүгінгі күнге дейін танымдылығын жоғалтпай отыр. Киіз өнімдерін еліктен үлкені сұранысқа ие. Оны дайындаудың құпиялары қандай? Бұл Қазақстанда қалай жасалған бағдарламасы? Алдағы 5 минутта толықтырып айтамыз. Жүн, су және дайын үлгі. Бұл киіз басушы шеберге қажетті құрал жабдықтар. Бүгін Алла Руденко жылы, әрі экологиялық таза бас киімді бір сағат ішінде қалай дайындауға болатынын көрсетеді. Мерино жүні формальдегид буын сіңіру және оны залалсыздандыру қасиетіне ие. Сондай-ақ бұл шикізат жылуды сақтап, ылғалды оңай сіңіріп, оңай шығарады. Мұндай бас киім бөріктен әлдеқайда жылы. Сонымен бірге киіз өнімдері антибактериалды қасиетке ие. Әр шебердің өз киіз басу техникасы бар. Соған байланысты шикізат ені және су температурасы әртүрлі болуы мүмкін. Шеберлердің көбі ыстық сабынды ерітіндіні пайдаланады. Алла болса, бөлме температурасындағы суды қолданғанды жөн көреді. Жүнді орамнан дұрыс ажырату маңызды. Алла бұл істе диагональді тәсілді қолданады. Шебер иірім жіптің талшықтарын 45 градусты бойлай бір-біріне тартады. Ұсақ талшықтар үстінде қалу үшін міндетті түрде сыртқа қарай тартылуы керек. Сонда иірілген жіп мықта бекітіледі. Сондай-ақ бұл материалды икемдетеді. Енді тартылған жүнді сабынды ерітіндімен сулау керек. Сілтілі орта жүннің талшықтарын буландырып жібітеді де, оның өзара кірігіп, тез киізденуіне жағдай жасайды. Кейін Алла суланған жүнді целлофанмен жабады. Бұл судың бір қалыпты тарауына мүмкіндік береді. Бұдан жайма секілді жұқа, ширатылған киіз пайда болады. Кез келген киіз басушы үшін бұл маңызды процесс. Алла өзінің әр жұмысын ерекше ілтипатпен жасайды. Енді киіздің шеттерін дайын үлгі бойынша жинау керек. Бұл білектеу кезеңі деп аталады. Алла дизайнды жұмыс барысында ойлап табады. Мерино шүнін алған кез келген шебер өз қиялына ерік береді. Ал шығармашыл адамның қиялына байланысты сурет те, пішін де түрлене береді. Біз марғылан жібегі талшықтарынан гүлдің шыққанын көріп отырмыз. Бірақ жұмыстың соңында оның пішіні біраз өзгереді. Бұл киіз басудың өзіндік ерекшелігі. Жұмыс барысында киіздің қандай болып шығатынын болжап білу мүмкін емес. Түс пен пішін қаншалықты мұқият қадағаланса да, киіз өзінше қалыпқа түседі. Сондықтан ақырғы нәтиже үнемі күткендей бола бермейді. Киіз басушы шеберлер көбінесе белгілі техникаларды өздеріне ыңғайлап алады, ал кейде бірнеше техниканы араластырады. Немесе өздерінің жеке әдіс тәсілдерін ойлап табады. Енді дайын өнімнен өлшемге сай бас киім жасау керек. Бұл қарпу кезеңі. Осындай қарапайым әрекеттер нәтижесінде материалдың көлемі кішірейіп, екі есе тығыздалады. Кейін шебер дайын үлгіні алып тастайды. Міне, жылы қыстық бас киім дайын болып қалды. Енді тек қажетті пішін беріп, кеп тұру ғана қалды. Келесі бағдарламада көретіндеріңіз. Күн көзімен шағылысқан зәулім шыны ғимараттар. Астанада мұндай үйлер көп. Әрқайсысы өзіндік архитектуралық құрылысымен ерекше. Сыртынан қарағанда суық көрінгенімен шыны ғимараттардың іші жылы. Тіпті аязды күндері таптырмас пана бола алады. Мұндай әйнек қабырғалардың қандай құпиясы бар және олар қалай жасалатынын білгіңіз келсе, келесі бағдарламаны жіберіп алмаңыз.